Сәлем достар, сіздермен болған менмін достар. Бүгін достар біз жаңа Гренни ойнайтын боламыз достар. Біз бүгін достар Грандпа мен Гренни ойнаймыз достар. Мен әше достар, мен ойынды бірден бастаймын бүгінгі ойынды. Өздеріңіз білетіндей бүгін достар біз ойынды бастайтын боламыз. Қазір біз ойынды бастадық бірден. Ал қазір стокқа қоя тұрамыз. Өздеріңіз білетіндей достар, мен өздеріңіз білесіздер, бірінші күн бұрынғы өздеріңіз білетіндей. Ал бүгінгі серияда бүгін достар мен сіздерге көрсетемін бәрін. Бүгін достар Грандпа мен Гренни күшті деуге болады. Мен сіздерге бірден суды көрсетіп тастайын, қараңыздар, өте тамаша. Енді достар біз қараңыздар қай жөндеуге өте тамаша, бірақ біз бұл серияда бүгін біз қай жөндемейтін боламыз. Бұл серияда достар мен айтып кетейін сіздерге. Енді бұл достар бак сияқты. Енді достар біз бірден не істейміз? Есік ашып достар біз Грандпа мен Гренни шақырғанша. Енді шақырайық енді достар Грандпа мен Гренни. О, өзі келе жатыр ғой Грандпа. Жақсы болды. Көрініп қалмайық енді. О, анау кетіп бара жатыр. Мен аңдып барайық оның артынан. Аңдимыз достар, оның не істейтінін көріп қайтайық. Бұлар абайлайық достар. Абайлаймыз достар. Қайтып кетуі мүмкін. Жай түсіп баратыр. Енді аңдиық оны не істейтінін. Міне мына жақтан отырып қарап көрейік не істеп тұрған. Иә, достар, не істеп тұрғанын көрдік уже. Ол үшін бұларды шақырайық Грандпа мен Гренниді. Уже Гренни келіп болған шығар уже мына жаққа. Енді шақырдық. Біз достар бұл жақта зат білеміз, әсен сіздерге көрсетіп жатқанымыз. Қазір біз достар оны шақырамыз, Грандпа мен Гренниді. Екеуі келсін бірден. Келуі мүмкін. Енді бірден. Иә, достар, өздеріңіз білетіндей Грандпа мен Гренни өзгерген өте тамаша. Короче, міне мына жақта өздеріңіз көріп тұрсыздар не екен. Ал міне достар суреті әдемі екен достар, өздеріңіз білетіндей. Енді достар біз бірден сипке баратын шығармыз. Әде біз бірден неге барайық? Көкке. Көкке барып, мына жақтан көкті алайық. Иә, достар, көкке әдемі болып қапты. Өзгерген бәрі. Енді сипті де ақтырамыз бәрін қазір. Енді бірден сипке барайық. О, сип те өзгерген. Өте тамаша. Ақтыра саламыз. Мынаны ашып қояйық. Ертерек. Ана коробкаларды құлатайық біртіндеп. Енді астына кіріп, анау затымызды алайық. Бізге өте керекті зат. Сондықтан енді кеттік, барамыз да, не істейміз? Әрине, біз не істейтінімізді айтып кетейік. Әрине, бұны ашу керек. Бұдан не табылады? Грандпа келе жатыр. Тез қашып кетейік, достар, Грандпаға көріну болмайық. Мына жаққа келуі мүмкін, бірақ Грандпа. Білмеймін, достар, келсе келетін шығар. Ал мүмкін бізді камерадан көріп отыруы мүмкін. Келе жатыр екен, достар. Енді есікті жауып тастайық. Енді болды, құлата салайық. Енді мына жақта арбалет тұр. Бізде арбалет өте керекті зат. Сондықтан мынаны аламыз да. Енді ол байнада енді Грандпа. Ойбай, достар, қорқып кеттік. Аттық енді. Аттық та біз. Оны қараңыздар, Грандпа өте тамаша өзгеріпті. Енді Гренниді ата салайық. Бірден Гренниді ата салайық. Жақындатып атайық. Бірден күтеміз оны. Келе жатқан шығар мүмкін. Енді изиде жай жүреді достар. О, келді. Иә, достар, Гренни өзгерген, өте тамаша достар. Гренни енді көйлек киіп алған достар, көйлегі енді құлады. Бізге бірақ керегі жоқ, вообще атуға керекті зат. Ал кеше біз достар Грандпа жоқ болып кетті. Біз енді мынаны ашамыз да, бірақ та керекті зат достар. Өздеріңіз білетіндей. Енді мынаны мына жақта зат. Міне қараңыздар, өте тамаша камерасымен болса, өте тамаша достар. Міне сіздерге көрсетейік, мына камераны ашып қараңыздар, өте тамаша достар. Иә, достар, өздеріңіз білетіндей осындай нәрсе күшті достар камерасы. Енді достар біз бірден бүгін есік Ұтамыз ғой енді, есік ұтқанмен достар біз бірден не істейміз? Әрине, өздеріңіз білетіндей, мынаны істейміз. Енді Граппа енді жақта ойлануы мүмкін. Енді нанымызды аламыз, алуымыз керекпіз, алдық. Қолымызға ұстап тұрмыз, енді алып не істейміз? Әрине, достар, біз бұны ашамыз. Енді ашамыз. Ой, ашқан жоқпыз, достар, құлатып алдық. Енді достар, біз бірден мына сейфке ма бір жерге бара салайық енді. Ол сейфке, көкке барайық, көкті ашамыз. Есікті енді бәріне өріп алу керек. Мына Грампа мен Гренни жоқ кезде ғана өріп алуға болады. Сейф қойдым, достар. Сейф ақтарып кеткен. Енді сейф таппай жатырмыз. Қазір сейф тауып қалуы мүмкін. Мүмкін Гренни жақта ойлануы мүмкін ол. Енді бірден біз қайшыға барайық. Қайшымызды істейік. Міне, қайшы да өзгеріп өте тамаша. Ал енді достар, біз бірден Грампа мен Гренни жоқ кезде істеуге болады, бірақ қазірше ол Грампа ойланыпты мына жақтан, Гренни жақта ойланыпты енді. Енді ат жіберейік бұны. Енді аттық. Енді құлады олар. Енді кім Гренни келе ме екен? Гренни жоқ екен бұл жақта. Гренни әлі ойланбаған ба, достар? Білмеймін, достар. Енді бірден оларды шақыру керек бізге. Бізде уже 6 минут өтіп жатыр, бірақ 6 минутта уже Гренни келіп қою керек. Енді мүмкін ойланбаса, онда достар білмеймін, ойланды ма? Енді келе ме екен, келмей ме? Енді келіп тұр ғой, достар. Енді деген дұрыс емес, негізі енді келгені. Баяғыда келіп қою керек ол. Енді кешігіп келді. Енді ойлаған сияқты олар. Сейф қайда екен, сейф таппай қалдық қой. Міне, сейф таптық, әрем дегенде. Енді сейфті мына жаққа барамыз, достар. Сейфті мына жаққа ашамыз. Сондықтан біз уже сәл пәл қалды ұтуға. Енді алайық. Енді бірден бұл да өзгерді, достар. Көкпеңбек. Ал достар, бәрі бөлме өзгерген, достар, өздеріңіз айтып кетейік сіздерге. Ал енді енді бәрін істей саламыз оны бірден. Кеше ұтып кетуіміз де мүмкін. Әрине, біз ұтып кетеміз. Болды, ұтып кеттік. Иә, достар, бүгінгі видеомыз аяқталды. Сіздермен болған менмін, достар. Бүгін, достар, ұттық, достар. Иә, әрине ұттық. Лайктарыңызды басып, каналға жазылуды ұмытпаңыздар деймін сіздерге. Міне, қараңыздар, машинасы да өзгерген, бәрі. Енді қараңыздар, Грампа мен Гренни, Гренни не киіп алған, достар, не десеңіздер, ол көйлек киіп алған. Енді, достар, сау болыңыздар. Лайк бас.